Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Бұл үшінші мегаполис бағдарламасы. Біз қазір шырайлы Шымкент шаһарындағы сәні мен салтанаты жараса жаңадан бой түзеген облыстық әкімшілік іскерлік орталығында орналасқан Түркістан сарайындамыз. Біздің мұнда келудегі негізгі мақсатымыз концерттік зал болып саналатын осы Түркістан сарайының жұмысымен, таныстырышылығымен жақынырақ танысу және оны сіздердің назарларыңызға ұсыну. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Бізді Түркістан сарайы шығармашылық бөлімінің меңгерушісі Ержан Мырза қарсы алып, мекемені толық аралатып, жасалып жатқан жұмыстарымен кеңірек таныстырды. Сіздер көріп отырғандай, қазір мына жерде алдымызда келген көрермендердің киініп шешінетін, жаңа киім ауыстыратын жері, сырт киімдерін ауыстыратын жері, орысша айтқанда гардероб. Мына кіреберіміз, иә, осы жерде орналасқан. Осы жер мына кіреберіміз, кіреберіс, фойеміз, жарықтармен. Мына келген көрермендердің айналар бір біріне қарап, жаңағы айнаға қарап өздерін дұрыстау үшін қойылған. Не көріп отырсыздар, қазақша ою өрнектермен, орнаменттермен, еденге дейін, иә, қазақша нақышта. Осы міне өз қазақша нақыштармен безендірілген жалпы халықтың рухани демалатын жері. Сыртқы сәулетінің өзі көрген көзі еріксіз сүйсіндіретін әсем сарайдың ішкі келбеті де ерекше екен. Кіреберісінің өзі өзгеше дизайнда жасалған, ұлттық ою өрнектермен безендірілген қабырғалар мен едендерінің өзі келген адамға бөлекше көңіл күй сыйлары анық. 2014 жылы желтоқсан айында президенттің қатысуымен ашылған мекеме. Бұл мекеменің өзінің ерекшеліктері, мына архитектуралық ерекшеліктері, одан кейінгі мына жаңа іскерлік орталықта облыс әкімдігінің ғимаратының оң жағында тұрғанның өзі де оңтүстік оңға бағалаймыз ғой, сондықтан мына жаңағы Түркістан сарайының өзі оң жағында тұрғанның өзі де бір заңдылық. Ал енді Түркістан сарайында концерт беру, шара өткізу бұл үлкен мақтаныш. Сахнасының өзі кең бір сахна, залдың акустикасы керемет. Осы концерттің жалпы үлкен іс-шараларымыздың өткізетін көрермен залымыз бұл жерде жалпы 1304 орындық орналасқан. Және де бұған қоса балкондарымыз бар, төрт балконымыз. Ол балконда 54 орындықтай орналасқан. Жалпы көрермендер осы жерге орналасып, бізде сахнада өтетін оңтүстік осы облысымыздағы әкімшіліктің тарапынан, жалпы мәдениет басқармасының тарапынан өткізілетін іс-шаралардың барлығы осы жерде сахнада өткізіліп жатады. Мемлекеттік мерекелері де барлығы. Yeah, барлығы. Жеке мысалы әншілер концерт беретін болса, немесе жеке ақындар шығармашылық кешін беретін болса да осы сарайда өткізулеріне мүмкіндік бар. Yeah, мүмкіндік бар. Барлық жағдайлар қарастырылған. Жеке әншілеріміз. Олар сарайдың арнайы арендасын төлеп өткізеді ғой. Иә, арендасын. Арнайы осы сарайдың жаңағы сібет шығындары, су жарығы, тоғының аппараттарының шығындарын төлеп сол арқылы өткізе береді. Іс-шаралар кезінде мұндағы қызметкерлердің жұмысы өте қауырт болады. Себебі 1300 адамды орын-орнына жайғастыру оңай шаруа емес. Елбасының өзі қатысып осы ашқан кезінде концерт берілген кезде елбасының өзі мынау акустикасы керемет екенін байқап оны айтып та кетті. Жалпы елбасының мәдениет қызметкерлерімен кездесуі, ол кездегі айтылған пікірлер, ол барлық мәдениет саласындағы жүрген қызметкерлерге бір рух пайда болады. Мен ойлаймын, сол 2014 жылы елбасының мәдениет саласының қызметкерлерімен кездесуі тағы да республикадағы барлық осы саладағы жүрген азаматтарға бір рухын көтеріп, жаңа бір бағыт-бағдар берді. Залдың жоғары жағында арнайы бөлмелер бар. Ол жерде залға жарық беретін түрлі аппараттар мен техникалар қойылған. Бұл қондырғылар,
Арнайы жарық беретін қондырғылар ма? Жарық беретін қондырғылар. Мына жерде жарықты осы сахнада болып жатқан барлық іс-шараларға со режиссерлік шешімі бойынша бір жерде қараңғылау, жарық беру, түрлі түсті жарық беру мына аппарат арқылы жасайды. Және де екі пушка мінекі екі жанынан жеке адамды түсіріп тұратын. Осы жарық бөлімінің осы жерде игеріп осын технигі Нұрдәулет Аманов деген азамат. Бүкіл залдағы, сахнадағы концерттің жарығы барлығы осы жерден бақылана ма? Иә, осы бөлім арқылы бақылады. Сахнадағы жарық, түрлі түсті свет, жарықта жаңағы ән кезіндегі түрлі жаңағы суреттер шығару бар, осы пульт арқылы басқарылады. Мына компьютерлер ме? Компьютердің осы пульттің несі осыдан қарап отырып осыдан қарап отырып барлық программа осы арқылы көріп жұмыс істейміз. Мынау бұл қандай техника? Бұл пушка деп аталады. Бұл жаңағы бір жерге ғана жарық береді. Жаңағы әншіге не болмаса басқа азаматқа сахнада жүрген кезде соның түрін көрсету үшін алыстан объектіге нақты объектке түсіреді жарық. Соңғы үлгідегі бұл аппараттардың сапасы да өте жоғары дейді мамандар. Мұндағы әрбір басқыштың жарық беру кезінде атқаратын өзіндік қызметтері бар. Бұл бөлме сахнада жалпы барлық өткізілетін іс-шараларға дыбыс беру. Дыбыс беру бөлмесі. Дыбыс беру бөлмесінде біздің музыкалық операторымыз осы сахнадағы осы жерде игеретін Азамат Жолтайып деген операторымыз осы жерде барлық қызметтерді атқарады. Ана микрофондардың барлық дауысын реттеу осы құрылғы арқылы іске асады ма? Иә, осы құрылғылар арқылы жалпы сахнада микрофондардың бәрін осы жерден настрой жасап келген әртістерге ыңғайлы жағдай жасап береміз. Өздерінің сұрауы бойынша. Жай қойылатын жеріне осы жерден жай басып осы пультпен ғана бәрін меңгеріп осымен жаңағыдай. Кейде мысалы дауыс қатты шығу үшін микрофон жақын ұстап жатады да. Оған қарамайды ғой жақын қатты шығу. Сіздердің осы жақтан жаңағы бақылауларыңызға байланысты алыс ұстаса да қатты естіртуге болады ғой. Иә. Өзіміздің бақылауымызда сол өздерінің жаңағы сұрауы бойынша қойып береміз ғой. Жалпы мекемеде штатта 70 адам бар. Енді басым бөлігі бұл техникалық қызметкерлер, себебі ауқымы ауласы өте үлкен. А творчестволық қызметкерлер 9 адам. Сол 9 адамның өзі ол әрқайсы жаңағы мықты болып жатса, ол үлкен күш. Мұнда келетін әрбір көрермен үшін барынша жағдай жасалған, тіпті әрбір орындықтың астына орнатылған жеке-жеке салқындатқыштарды көріп таң қалдық. Ал енді мына Түркістан сарайы, бұл енді бірегей мекеме біздің облысымызда. Ең әсем, көркем ғимарат, ең сұлу ғимарат. Бұл ежелгі біздің Түркістанмен, қазір рухани астанамызбен бір рухани байланысты орнатып тұрған сияқты. Бұл тәуелсіздіктің Түркістаны. Бұл енді рухани орда, рухани мекеме. Бұл жерде жылында 40-та орта есеппен бір 40 үлкен концерттер, шаралар өтіп тұрады. Әрине, бұл мекеме әлі жас. Өздеріңіз көріп тұрғандай, көрермендер залының аумағы өте үлкен және қаз-қатар тізілген орындықтардың арасы да кең етіп орналастырылған. Және сонымен қатар мына орындықтар тапсырыспен сәнді жасалуымен қатар сапалы жасалған. Одан бөлек өте жұмсақ әрі көрермендердің отыруына өте ыңғайлы етіп жасалған. Мына өзің көріп тұрғандай жоғарыда орналасқан 4 балкон, әрқайсында 12-15 орындықтар бар. Жалпы 54 адамға арналған жоғарыдан көрінетін балкондар. Және де мына сахнаның сол жағында және оң жағында тағы да 2 балкон сияқты орналасқан. Бұл жерде бұл көрермендерге арналған балкон емес, бұл сахнаға жарық беру үшін арналған орын. Арнайы техниктер, мамандар отырады. Мамандар отырады, арнайы техниктер жарықтарын түсіреді. Жалпы сахнаның жарығын арттыру үшін театрларда болады осындай орындар.
Сахна соңғы үлгідегі жарық беруші және дыбыс беруші құрылғылармен жабдықталған. Ортада сөйлеп тұрған адам өз даусын өзі анық естуі үшін де арнайы құрылғылар орнатылған. Сахнада өнер көрсететін өнерпаздарымыздың жаңа жүргізушілеріне арналған бөлмелер сахнаның жанында орналасқан. Мына бетте де орналасқан бөлмелер өнерпаздардың киініп шешінуіне ыңғайлы сахнаға шығу. Және де мына көрермен залында өзіңіз көріп отырғандай, жалпы халықтың кіріп шығуына ыңғайландырылып, екі жақта да есіктер орнатылған. Жалпы есіктердің саны 8 есік орнатылған. Бір-біріне жаңа келген кезде, шыққан кезде кедергі жасамас үшін. Тек қана бұрын мысалы өзіміз көргендей үлкен сарайларда екі жағында екі ақ есік болған. Иә, иә. Қазір 8 есік. Бұның барлығы концерттік кезде іске қосылып, бәрі ашық тұра ма? Әлде бәрі қалғандары жабылып, бір екі ақ есік ашық? Жоқ, барлығы іске қосылып, ашық тұрады. Концерт кезінде ашық тұрады. Әр есікте арнайы осы залда тұратын мамандар, бақылаушылар өз қызметін атқарып тұрады. Сахнаның сыртында өнерпаздар үшін қызмет жасайтын арнайы бөлмелері бар. Киім ауыстыратын, демалып тынығатын, тіпті шай ішіп шаршауын басатын орындарға дейін қарастырылған. Түркістан сарайындағы өтіп атқан шаралардың өзіне де біз қазір талдау жасап, рейтингісін жасап атырмыз. Енді атына заты сай болатындар, сай болатындай мерекелер өткізу, сондай кездесулер өткізу. Енді аты Түркістан болғаннан кейін, бұл жердегі жұмыс істейтін адамдар да соған лайықты болу керек. Әрине бұл адамдардың рухы биік болу керек. Әрине бұл елін сүйетін азаматтар болу керек. Әрине жаңағы елінің тарихын білетін азаматтар болу керек. Соның бәрін терең сіңірген адам осы заманауи Түркістанда қызмет жасап, тарихын қалыптастырады деп ойлаймын. Төрт қабаттан тұратын зәулім сарайдың әр қабатын бойлай әсем гүлдер қойылған. Мұндағы қызметкерлердің тазалыққа аса мән беретіндігін жайқалып тұрған осы гүлдерден ақ байқауға болады. Сарайдың үшінші қабаты әкімшілік бөлім. Мына жерде көріп тұрғандай, сарай директорының бөлмесі, қабылдау бөлмесі, мына жақта орынбасар, ары қарай көркемдік жетекшілік бөлмелері орналасқан. Жалпы жұмыс жасайтын негізгі аппарат осы мекемеде. Осы үшінші этажда орналасқан. Сарайдың төртінші қабатында шығармашылық бөлім жұмыс жасайды. Жақында ғана ашылуы өткен ақындар орталығы да осы төртінші қабатта орналасқан. Бұл мекеменің өзі құрылғанда концерттік мекеме болып құрылған. Енді біздің өзіміздің тек кім келіп концерт қойып кетеді деп отырған жоқпыз. Қазір өнер адамдарымен келіссөздер жүргізіп жатырмыз, келесі жылдарға жұмыс жоспары құрылып жатыр. Бірақ дегенмен сол өтетін шаралардың өзі електен өтіп жатыр. Алдағы уақытта мынау творчествалық кездесулер болады. Өте көп көңіл біз мынау оңтүстік десе, әрине біздің айтыскер ақындарымыз бірінші кезекте еске алады. Сондықтан тұрақты бір ақындар орталығы ашылды. Ендігі алдағы уақытта өнер сүйер қауымға айтыстың жанкүйерлеріне айтысты бағалайтұғын азаматтарға арналған бірқатар шараларды жоспарлап отырмыз. Көрсең көзің тоятын, айтсаң сөзің жетпейтін деп ақындарымыз әсірелеп айтатын теңеуді осы Түркістан сарайына қолданса болатындай ақ. Себебі өте сәнді әрі сапалы етіп салынған бұл сарай оңтүстік халқына әлі талай жылдар қызмет етері анық. Мұнда жұмыс жасайтын осы мекеменің ұжымының еңбегіне Алла тағала береке берсін деп тілейміз. Лайым, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.